генерал майор асқар бөлдешев сегіз жарым жылға бас бостандығынан айырылды әскери сот бөлдешевті қазақстан республикасы қылмыстық кодексінің үш жүз сексенінші бабы бірінші бөлімі екінші тармағының в пункті бойынша кінәлі деп танды деп хабарлайды тенгри сайты сонымен қатар судья бөлдешевке қатысты мемлекеттік және әскери атақтарын жою мәселесі қарастырылып жатқандығын алға тартты ал айыптаушы өзіне тағылған кінәлармен келіспей отыр естеріңізге сала кетейік бөлдешевке бюджет қаржысын аса ірі көлемде жымқырып қызметтік өкілеттігін асыра пайдаланды деген айып тағылған Кетірілген залал көлемі 145 миллион теңгені құрайды асқар бөлдешов фағымдағы жылдың 24-ші сәуірінде қамауға алынған болатын